Әуелі бойыңда талант болсын, талантыңа талабың қанат болсын. Ұстаз талантты болса, шәкірті талапты болады. Талант – халық қазынасы, талантты қадірлемеу халықтың намысына тиеді. Еңбексіз бос жүру адамды моральдық жағынан құлдыраушылыққа, жалқаулыққа, зерігушілікке, жұрт еңбегінің есебінен күн көруге әкеп соғады, табиғи талантын мұқалтады. Тұншыққан талант кесек тұздан арзан. Табысты адам мен талантты адамның жалғыз айырмашылығы ерінбей еңбек етуінде. Егер адам тұла бойы түгелімен жалғандыққа берілсе, ақыл-ой талантынан айырылатыны айдан анық. Кем талант – кемтар талант. Кем талант мүмкіндігінше, шын талант қалағанынша жазады. Ерекше талант иесі болуың мүмкін, алайда дайындалмасаң, жаттықпасаң, бәрі желге кетеді. Талантқа қанат болар сезім емес, сенім болуы керек. Таланттылар раушан гүлі сияқты жан-жағына жұпар шашып, көңіл ашады. Талант табиғаттан, талап өзіңнен. Сурет салуға, мүсін жасауға, ән айтуға, өлең шығаруға қаншалықты талант керек болса, махаббатқа да соншалықты талант керек.